Сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Аружан. Бүгін біз жаңа үйімді көрсететін боламын. Кеше менің тамағым қатты ауырып жатыр, сондықтан видеоны қатты түсіре алмаймын. Ал біз бастайық. Міне, осындай бамбук. И мен кіреберіс жерде осындай отыратын жер. Мына жерде бір гүл қоя салдым. Қазір заттар қойған жоқпын, картиналар. Содан кейін ас үй. Бұл жерлерде де дым жоқ. Міне, осындай шкаф бар, міне, осындай. Содан кейін келесі жер, міне, осылай телевизор көріп, диван отыратын жер. Міне, осы жерде шай ішемін. И содан кейін мында шкаф бар. Бұл шкафта өзімнің керекті заттарымды қойып қоямын. Мына жерде, бұл жерде де өздерінің отыратын жерлерің біздің. Мына жер ванна, міне, қол жуу, айна. Бұл жерде де дым жоқ. Міне, мына жер картина Спанч Бобтың. Міне, мына жақта кір киімдерімді жуатын. Келесі жер, последний, менің бөлмем. Менің бөлмем, мына жерде жататын, мұнда өзім қоятын заттарым. Мына жерде өзімнің кітап, әшейін нәрселерімді, мына жерде өзім сабақ оқып дегендей, телефон көріп отыратын жерім. Үйім ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Пока!